Сол Убай ибн Кааб келеді де айтады ғой, Аллаң елшісі, мен түнде 1 сағат уақытым бар дейді, намаз оқитын, жаңа дұға қылатын. Тахажжудтың уақыты болып тұр ғой. Сол айтады, Аллаң елшісі, мен сол бір 10-15 минут салауат айтып қойсам бола ма дейді. Жаңа дұғамның ішінде. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтады, Убай дейді, хада хайрун, Убай бұл қандай жақсы нәрсе дейді. Күшті ғой сен түнде тұрып бұлай құлшылық істеуің. Бірақ дейді, егер де сол салауаттың үстіне тағы да қосып салауат айтатын болсаң, 15 минуттың үстіне, сен үшін қайырлы дейді. Бір кетті ма? Екі, Аллаң елшісі олай болатын болса, мен жарты сағат салауат айтам дейді. Жарты сағатын дұға қыламын, жарты сағат салауат айтам дейді. Хада хайрун дейді пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям. Бұл қандай керемет дейді, жарты сағат бойы салауат айту. Егер де сен тағы да үстіне қосатын болсаң, өзің үшін қайырлы болар еді дейді. Олай болатын болса, Аллаң елшісі жаңағы 1 сағат бар ғой, түгелімен салауат айтам дейді. Сонда пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям айтты, Алла бүкіл қайғы қасіретіңді не істейді? Сейілтіп тастайды дейді. Сендердің салауаттарың сендерді тазалайды деді ма пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям? Жүрегімізді тазалады ма? Болды ғой, жүректің тазалығын артын не керек енді? Рахат, ұйқы, тыныштық, жүрегіңе Алла амандық пен тыныштық, сәкина салып қояды дүниеде. Ақыретке ше? Юғфару лака замбук деді пайғамбар. Алла күнәң бәрін кешіріп жібереді. Ненің құрметіне? Пайғамбарға айтылған салауаттың құрметіне екен, саллаллаху алейхи ва саллям.